24 Gezet'ler arnasında ekonomika jağalıkları armısızdarı. Resi Kırgız Respublikası'nda Joğarınların su elektrostansiyası kaskadının kurulusun bastayıp, tiste teknikalık, ekonomikalık negizdemeler bektildi. Len Gidroproyekt Mekemesi dayındağın negizdeme Kırgızstan'ın memleketlik sevlet kurulusu және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы агенттігінде сараптамадан өтті. Сонымен қатар сараптама жасауға Қазақстандық қазгидро жобалау институты қатысты. 2007-2009 жылдары мақұлданған құрылыс жұмыстарының алдын ала бағасы шамамен 413 миллион доллар болды. Бірақ ол кезде бұл сомаға инфрақұрылым жұмыстары енбей, тек су тораптарын салу көзделген болатын. Енді Жоғарынарын су электр станциясы каскадының құрылысы 727 миллион долларға салынады. Техникалық экономикалық негіздемеге қыс мезгілінде жұмыс істейтін бас агрегаттарды орналастыру және инфрақұрылымды қосу жұмыстары енгізілген. Бірінші нарын су электр станциясының жұмысы 3 жылдан кейін басталады. Жалпы нысан 6 жылда толық салынып бітеді. Ресей заң шығарушылары келісімдерді ұсақ әріптермен толтыруға тыйым салуды ұсынады. Тиісті құжат мемлекеттік думаның қарауына ұсынылды. Түзетулер негізінен банктерге қатысты, өйткені көбінесе солар келісімнің бір бөлігін кішкентай әріптермен толтырады. Майда қаріптермен жазылған бөлімдерге аса назар аудармаған клиенттермен арада дау туындап қалған жағдайда сот әдетте банкті жақтап шыға келеді. Алайда кішкентай әріптер кейде банктердің өзін тығырыққа тірейді. Мынадай жағдай да болған. Тинькофф несие жүйелері банкінің клиенті Дмитрий Агарков пошта арқылы жөнелтілген келісімнің шарттарын өзі қайта жазып шыққан. Ол дәл осы кішкентай әріптермен жазылған бөлімдерге өз еркімен өзгерістер енгізген. Банк қызметкерлері құжатты қайта алғанда тексермеген. Соңында Агарков банктен 24 миллион рубль талап еткен. Осыдан үлкен дау шығып, мәселе әреңдегенде шешілген. Goldman Sachs банкінің сарапшылары ғаламдық экономика 2014 жылдан қарқынды түрде оңала бастайды деп есептейді. Мамандар ақш пен Европада экономиканың жандана бастағанына үміт артып осындай жағымды болжам жасап отыр. 2009-2010 жылдары әлем экономикасының қалпына келуі түрлі қарқынмен аяңдады. Дамушы елдерде бұл жылдамырақ болса, қарыздар мен баланс тұрақсыздығынан көп қиындық көрген дамыған елдерде өсім өгіз аяңмен жүрді деп көрсетілген банк өкілдері дайындаған баяндамада. Goldman Sachs өкілдерінің пайымдауынша жалпы 2015 жылы әлем экономикасы 4% өседі. Енді отандық бағалы қағаздар нарығына үңіліп көрелік. Қазақстан қор биржасында өткен сауда саттықтан соң мынадай көрсеткішке ие болдық. Үндістан инвестиция құю үшін әлемнің ең тартымды мемлекет атанды. Ernst & Young компаниясының зерттеуінде үнді елінің осындай көрсеткішімен Қытайды басып озғаны хабарланған. Компания баяндамасында ел экономикасында жақында пайда болған тауқыметтерге қарамастан, Үндістан инвесторлар үшін ұтымды аймақ болып отырғаны атап көрсетілген. Бұл тізімді одан әрі Бразилия, Қытай, Канада және ақшы жалғастырады. Зерттеу барысында 70 шақты елде жоғары бөлімнің 1600 жетекшісі сауалнамаға қатысқан. Үндістан ұстанымының бекей түсуіне бұл елде бірнеше сала бойынша тікелей шетелдік инвесторлар үшін талаптар жеңілдетілгені себеп болып отыр. Бұған телекоммуникация, бөлшек сауда және мұнай-газ саласын жатқызуға болады. Істен асырға шапқан BlackBerry компаниясынан 3 топ менеджер кетіп жатыр. Уақытша атқарушы директор қызметіне Джон Чен кіріскен соң-ақ жағдайдың осылайша өрбейтіні болжанған екен. Бұл мәселеге компанияның сатылымы кейінге қалдырылады деген ақпаратта ықпал еткен сыңайлы. Смартфондар шығаратын BlackBerry-дің ісі бірнеше жылдан бері өнбей келеді. Бір кездері мобильді электронды пошта саласында әлем көшбасшысы атанған компания нарықтағы шайқаста Apple-ге, сондай-ақ Android операциялық жүйесі негізіндегі жабдықтар шығару да есеп жіберді. Үстімізде жылдың тамыз айында жарияланған соңғы есепке сүйенсек, компания 1 миллиард доллар шығынға батқан. Әдеттегідей бағдарлама соңында Қазақстан Республикасының ұлттық банкі бүгінге белгілеген валюта бағамдарын ұсынамыз. Экономика әлеміндегі басты жаңалықтар осындай, еңбектеріңізді жансын, эфирде қайта жүздескенше сау болыңыздар.